ең алғаш қоңыр дауысымен көптің көңілін елжіреткен қаршадай ғана бала Мейрамбек Бозторғай әнін үлкен сахнада орындап еді. Дүйім жұрт жүректен шыққандықтан болар, бозбала әншіні жетім екен деп ойлап көздеріне жас алған. Жамбыл облысының тумасы өнер жолын осылайша бастап, кейін кәсібін Сүйінбай атындағы филармонияда әнші қызметін атқарумен жалғастырды. 2001 жылы құрылған Музарт тобының құрамында Мейрамбек Беспаев та бар еді. Аз уақыт ішінде тыңдарман сүйіктісіне айналған бұл триода Мейрамбектің орны бөлек болды. Артынан ерген інілері үшін Мейрамбек еліміздегі ең сымбатты жігіт бейнесіне иеленді. Шаш үлгісі, жүріс-тұрысы, киім киісін де Беспаев секілді жасауды жөн көретін азаматтар көптеп кездесті. 2004 жылы әнші үшін үлкендер қуанып, нәзік жандылардың жүректері жараланды. Ол 2004 жылы Мархабат есімді сұлу бойжеткенмен шаңырақ көтерді. Бүгінде бұл жұптың Кәусар есімді қызы Абухайыр атты ұлы бар. Отбасында үлкен әке, ардақты жар, лирик әншінің өнер ордасының шыңына шыққанына биыл 30 жыл. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері алғаш рет біздің бағдарламаға қонаққа келді. Эксклюзивті әрі қызықты тікелей эфирді бізбен бірге көріңіз. Рахмет, құрметті көрермендер. Бүгін хабар барысында арнайы желі үшін сахна 30 деген хэштегті сахна 30 жыл. Қазір біз экранға қайта шығарамыз. Яғни, мінекей төменгі жақта сахна 30 жыл. Осы хэштегпен Мейрамбекке өз құттықтауларыңызды жолдауларыңызға болады. Хабардың соңында Мейрамбек сол құттықтаулардың бәрін өзі тамашалап шығады. Сондықтан, кәнекей іске сәт, біз шын жүректен алдағы келе жатқан үлкен тоймен құттықтағымыз келеді. Енді хатқа қайта ораламыз дедік. Желіде отыратын, әлеуметтік желіні пайдаланатындар түсініп отыр Қали ағамыздың нені меңзеген, ал енді оны оқымаған адамдар қазір түсінбей қалған шығар. Не туралы айтып отыр, не хат жайында айтып отыр деген сияқты. Мен кішкене ғана тоқтала кетсем деп отырмын осы жерде. Бүгінде экономикалық қылмыспен күрес жолға қойылған, ал рухани қылмыспен күресу неге ойымызға кіріп шықпайды? Өнері өспеген елдің өзі де өспей қалады. Өзін рухтас жігіттердің басын қосып, дербес, тәуелсіз қуатты көркемдік кеңес құру керек. Көркемдік кеңес түрлі сала өкілдерінің музыка, әдебиет, бейнелеу, балет, сәулет, журналистика басын біріктіру керек. Олар қаба сақалдар мен көк сақалдарды жолатпаған жөн. Оған ұлттың рухани мәдени тегін төл тума болмысын терең байымдайтын бағдарлама дайындап, оны тиісті министрлікке балама ретінде ұсыну керек. Елбасы айтқан қазақстандық мәдениет негізін осыдан алу керек деген ой айта келе, Мейрамбекке әншіліктен бөлек енді қайраткер болуға кеңес берер едім дедік Қалияға. Мінекі енді түсінікті болды ғой деймін. Былайша айтқанда Мейрамбектің өз беделіңді енді қоғамдық істерге мүмкін көбірек пайдаланған дұрыс шығар деген кеңес-ау деп түсіндім мен. Қалай ойлайсың? Қоғамдық істері, немесе осы музыка саласында, өнер саласында сені тыңдайды? Біз осыдан бірнеше жыл бұрын талай-талай өзара жиналыста жасалғанбыз. Оның ішінде көптеген өнер адамдары болды. Әншілер қазіргі аға буындағы. Басында сол келісіп аламыз да, одан кейін сол ылғи аяқсыз қалып кетеді. Неге десеңіз, бізде бәрібір жаңа билік болмағаннан кейін ол жиналып алып, мынау өтсін, мынау өтпесін деп еш жерге айта алмаймыз. Сондықтан әркім шыға беруге, эфирге құқылы байқаймын. Сонымен бұл мәселе соғы қалып қойған етін. Енді келешекте егерде шынымен де жанашайтын билік басындағы мәдениетте отырған адамдар, өнерге жанашайтын адамдар, біздің идеологияны тәрбиемізге зейін қойып қарап жүрген адамдар осыны қолға алады деп ойлаймын. Негізі көп жағдайда мұны қолға алатын керісінше өздеріңіз сияқтысыздар. Өйткені көп сұхбатыңда оқығаным, қазіргі әншілер орыс тілді, қазақ тілді қалай берді, ұят бар, ұятсыз әншілер деп өзің бөледі екенсің, бөлген екенсің, оған мысал да келтірген екенсің. Бұған не себеп? Енді оған себеп өздеріңіз көріп жүрсіздер ғой көгілдір экраннан не болып жатқандарын. Қандай да бір енді мен оған себеп қазір
бұрындары аса бір өзіміз сол қазанда қайнап жүргеннен кейін мән бермейтінбіз. Өнер адамы деп қарайтынбыз, былай айтқанда әріптесім деп қарайтынбыз. Қазір әке болғаннан кейін, балашаға тәрбиелеп отқаннан кейін, ол немен сусында батыр, біз қалай тәрбиелеп отырмыз, біздің экран не көрсетіп отыр деген сияқты қадағаласам, көбінесе қазір әрине ән тыңдайды. Музыкасыз енді осындай шоу бағдарламалар өте керек. Оны көбінесе қызығушылық танытатын эстрада жұлдыздары. Біздің де балашағамыз көреді. Содан кейін қарасам, тәрбиелік мәні бар ма, жоқ па деген бір сұрақтар болды. Содан кейін бөлуге тура келді. Ұятсыз әншілер, ұятты әншілер деген сияқты. Ұятсызға кімдер жатады? Ұятсыз нәрселерден көрініп тұр ғой енді. Ұятсыз дегенім менде ашық-шашық қалай болса солай, бұның бәрі мода, бұл сәнге айналған, бұл заманда біз бәріміз бола беруіміз керек деген сияқты жақсы бір әдемі тәрбие беріп жатқан сияқты көрінді. Содан кейін мен бөліп қойдым оларды. Шама келсе енді көрсетпеуге тырысамын, қазір ұялатын болдық қазір балашағамыз. Шектеу қоюға тура келді. Иә, соның бәрінде біз қазір билік жоқ болғаннан кейін біздің қолымызда сөзің өтпейді бәрібір. Қанша жерде айтып жүрміз енді, мынау керек емес қой, мынау бұндай нәрселер, бұл қалай болады деген. Жалпы мұны тоқтату мүмкін деп ойлайсың ба? Мен кейде қорқамын, осы жастар бұл әуенді тыңдап жүр, осы шетелдің әуенін тыңдайды, бұл ықпалды тоқтату мүмкін емес сияқты. Бізде мысалы тоқтату мүмкін емес деп айтуға келмейтін шығар. Әркім өзінің халықтық моральдық несі бар, өзінің менталитеті бар деген сияқты. Мысалы көршілес тұрған Өзбекстанды алып қараңыздар, ол жерде жаңағы көркемдік кеңессіз бірде бір әнші теледидардан көрсетілмейді. Қаншалық ол дұрыс? Ол мен енді шектеу қоюға болмайтын шығар, қазіргі заманның да әншілерін көрсетіп жатыр ол жерде. Бірақ жаңағындай керек па, тәрбиелік мәні бар ма, жоқ па деген сияқты үлкен ар жағында біздің ұлттың жаңағыдай бұзылып кетуіне бұның себебі ықпалы тие ма, тимей ма деген сияқты әртүрлі сараптап шығарады жастар болса да. Мынада тұрған қырғыз елінде де солай. Мен көптеген жерлерді аралап жүрем. Мысалға, өзінің ұлттық дәстүрлерін сақтап қалып, бірақ креативті қазіргі заманға әдемілеп, шақтап жасап атқан дүниелері бар. Солай істесек болады ғой бізге де енді. Біз алып кеп, бәрі бізге болады, мына зайырлы мемлекетпіз деп, қалай болса солай жүре берген болмайтын шығар деп ойлаймын мен. Иә. 55-37-47, 55-32-02 біздің байланыс телефонымыз. Құрметті көрермендер, хабарымыз басталмай тұрып, Мейрамбектің кішкене уайымдағанын айтқым келіп отыр. Яғни, жалпы хабарымыз бүгін мұңлы бола ма, әлде көңілді бола ма деп. Мен бұл сұрақтарды қоймауыма болмай деді Мейрамбек. Лейлаға келе жатқан кезде, ай бір бүгін көңілді болсын, иә? Көңілді болсын, иә? Сөйтейші.